Атырау облысында жұмыс сапармен жүрген Нұрсұлтан Назарбаев бүгін жергілікті өндіріс нысандарын аралап, жаңа ашылған екі кәсіпорынды іске қосты. Бұл екі жобаның да ел үшін маңызы зор. Оның бірі оптикалық кабель шығарады. Аймақтық индустрияландыру картасына енген кәсіпорынның қуаты жылына 5000 шақырым кабель шығаруға негізделген. 715 миллион теңге инвестиция салынған завод енді сырттан тасымалданатын өнім көлемін 2 есеге дейін қысқарта алады. Ал екінші жоба Атырау мұнай машиналарын жасау зауытындағы жаңа цех. Бұл нысанда енді күрделі мұнай газ өндірісі мен мұнай химиясы өнеркәсібіне арналған салмағы 5000 тоннадан асатын технологиялық қондырғылар мен реакторлар шығарылады. Сұраныс жоғары болғандықтан кәсіпорын қазірдің өзінде тапсырыстар алып қойған. Мен айтамын ғой, олған Қазақстанда жасалған тауарларды сатып алыңдар, Қазақстанның тамағын алыңдар дедім ғой. Мені көрсетейін деп тұр, мынау Қазақстанда жасалған костюмді деп тұрмын. Бүгінгі бұрын соңды болмаған. Басынан аяғыма дейін барлық Қазақстанда бұндай болмаған еш уақытта. Табысты болыңдар. Өңірде қолға алынып жатқан серпінді жобалармен танысқаннан кейін елбасы Атырау, Маңғыстау, Батыс, Қазақстан және Ақтөбе облысы әкімдерімен кездесіп, кеңейтілген мәжіліс өткізді.